Bülün gün alem, kızlarga salem. Launch emes, TikTok'tardı korsetetin. Bağdarlama, TikTok'tın kanasını çıkarıp. Kukilerimizden bastay. Паша, включай, делай. Некрасиво. Сценарий сөйтіп жазылды енді. Негізі вообще бұл выпускқа дейін айтып жүргенім бәрі это все по сценарию. Маған сол үшін напада деп беріңдер. Мына жерін қиып тамаңдар сосын. Господи, это самый сложный TikTok в моей жизни. Жасың біразға келді ғой, брат. Кішкене сақтанып жүрсей. Ал келесі біздің карантин не істетпейді рубрикасына мамасын троллит етіп жүрген балалар түсті. Мам, бумагу подай, пожалуйста. Шыны керек кейде мамашкалар да ответ жасап қояды. Например, мына видеоны қараңдар. Лайк жиналмаса да 7000 лайк жиналды хотя бы жаман емес пайды араларында орысша ән тыңдамайтын принципиальный адамдар бар ма ажалдан аман қалғандар бар ма Титаниктің переводын көрдің бе неге орысша ән тыңдау керектігін келесі видеода түсіндірейін отпусти меня я умоляю Анау жігіт әлі непоняткада отыр деп естідім. Кешірім сұрап жатыр қызынан. Подкаблучник, Томи, я люблю тебя. Мен өзім айтқан жоқпын. Сценарийде солай жазылды, соны оқып отырмын. Прикинь, мен сендерге квеншік емеспін. Натуре, я артист, уно артисто, соны твой падре. Драматург. Айтпақшы, мына бір артист демекші, мына артисті мен TikTok-та өте көп уақыт бойы күткен болатынмын. Мен күткен жоқпын. Сценарийде сөйтіп жазылды. Мұрат отырған. Мынандайды вообще қайталау қиын. Сендерге айтайын дегенім, TikTok-ты түсіргенде жарақат алып қалмаңдаршы. Бірақ онша емес, TikTok түсірсеңдер менің жүрегім жарақат алып қалып жатыр. Абайлап түсіріңдер, мына кісі сияқты бір жерлеріңді ауыртып алмаңдар. Өткенде келесі выпускта Мэтменді алыңдар дегендерге қырсығып алмай қояйын деп едім, бірақ Паша жалынып қоймағаннан кейін алуға тура келді. Мэтбаев, қабылдаңыздар. Ой, как намаялся я с тобой, моя попытка номер 5. Ризасыңдар ма? Ризамын не? Әттеген ай, хейт жазбайтын болдыңдар ғой. Ладно. Соңғы видео көптен күткен кімбік ханымдар мен мырзалар отырғандар мен жатқандар. Ааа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 аa Зухрамыз сюжетный 15 минуттық бір видео түсіріпті. Оны өздерің барып көріп алыңдар. Негізі мен Зухраны хейт етпеймін. Мен Зухраны тоже братан ретінде жақсы көремін. Маған бұл видеода ең қатты ұнағаны оның қасы. Қасында тико жоқ. Как көй жазыңдар. Дөтпейдірадыр. Маған жазыңдар. Сау болыңдар. Аяғым түрме. Желательно в прямом смысле сау болыңдар.